бәріңізге де ел қалған сосын қатын қырандар жәймен оқыла береді. Шай келсе енді шай ішіп алыңыздар. Осы Димас қой енді. Е, біреу қызым тұрғызатын беріп жіберген ғой. Иә. Сонда шешесі айтты дейді, айт кетер қыз кетті ғой енді бәріміз отырып шай ішейік. Ол да дұрыс сөйле. Қызы есімде жоқ қызы. Тұрғызға шығарып жетті ғой, кетті ғой. Ал кетті. Қыздар құтылып келеді қыздан. Қыздар құтылып келеді. Солай келді ғой. Дұрыс қой, қыздан ол күйеуге жеткенше асу керек қой ол. Мен өзімде сондай болды, ай тезірек осы орын тапса екен деп. Солай әкім ниетімді қабыл қылды дұрыс қой. Қыз мұраты кету, жол мұраты жету, тау мұраты біту, тауда мұраты құл деді ғой. Маған айтады. Енді ана қыз білса да істейді, сосын ол кешігіп бір күні барсам айтады да, мына осындай жұмысы мынандай дейді да құда, сосын айттым. Мына айттым, мен сендерге не сонда білса істейсің деп, соны академия бітірсін деп жіберген жоқпын ғой. Сендерге осы үйдің құлы болсын деп бала туып, сендер сондықтан мұндай әңгімелерін айтпады дедім, шығарбаңдар дедім. Ана бақсын осы жерде. Сөйтіп соғаннан кейін ауыз құм құйып айтпайтын болды. Өздерің ойнап отырған, шығарбаңдар, асыраңдар. Күндерін көре алмайсыңдар ма дейді, сол қызға қарамасыңдар ма айлан деп. Біреуі профессор, біреуі шығармаңдар деп. Бұдан кейін тынышталды. Қызым кетіп бара жатқанда айттым, болды енді саған есік жабық дедім күйеу балам. Келсең күйеу балам көрмесе келме дедім. Егер сен ажырас деп есіп жатсаң, ол мені ұмыт дедім, әкім жоқ дедім. Бұл сенің үйің емес. Сол қайта сол дұрыс болды араларым дұрыстан. Ал қауырсып бір не болса, өй бәрі бұл папан кіргізбейді, бәрі сенің жоқ қойды айтады деп күледі. Сол қайта жарасып жақсы ғой. А біз не істейміз, ол ғой ішке сыйған бала сыртқа сияды әкел деп. Көрдік қой талай келіндердің қызығын. Ал шай өзіңдер шай ішін. А мына шелпектен ауыз тиіңіздер. Гүлбайымыз енді бұл жердегі бәрі сендер үшін таза, бұлардың бәрі қамшынан өтіп. Тек мен ғана тек кейде айнұрдың өзінің шамалы деп қаламын арасында. Кеше Гүлмира бір алып келген екен, дәмін алыпты, қорқа айтып қайдам деп. Бұған берді ғой ғана қасиет, басында көрсетті, маған да енді Гүлмира маған бір нетті дайындап беріп жатыр екен. Ол деген қуат қой, мына ол қандай, мына өзінің ішінде уды жегінген. Гүлмира да у көп, соны жеңін деп. Бірақ қайттан өзін қосып алды ғой негізі. Ана іштегі ана уға да байланысты ғой. Ана уды қалай жеңсе соншалық шипа шығады. Ал мына Гүлпәріздің ішінде де сондай у бар әбден. Сосын сонан ана сенің күйің мәңгіттен деген. Кейін бұның бәрі ғылымда дәлелдеген кезде сол кезде, бірақ ол кезде әйтеуір енді аман есен өтіп кетті, әйтпесе қазір мына еркектердің мәңгіттенуі, мына белсіздік бәрі айналып келген сол тамақтан әйелден келіп отыр. Байқамай отырып бір осындай енді айтып қалдым да. Осы ана әйелден болады, бір ішіп кеткен, қайтам білмеймін дейді, мен ішіп кете беремін, әйелмен келді да. Ол дастархан басында отырып, мен басыма айтып қойған ғой, ондай ол бәрі әйелден болады деп дәлелдеп. Соны сөйтсем, бағана кейін бір екі күн жоқ болды, келіпті көз көріп, не десем, үйге барғаннан патырлап күйім салды дейді, мен арақ ішіп сен екенсің деп. Сондан кейін қорқатын, абайлап сөйлейтін болды, ондайлар да бар екен. Ал бет аузынан көрермін деп, сен мен екен, сен екен ғой мен, бәсе ау деп, неге ішіп кетемін десем деп. Мен олай деп айтсам, үйге барған айтамын да, сізді сені де мені де ұмытып тұрған жоқ деп айтып келді. Иә, сөйтіп білсең ол не жындылар бар ғой, қарамайды. Шынымен сен солай екен ғой деп. Енді оның арасын мен кейін түсіндім ғой, жасым келген кезде мынау екен ғой дедім. Бірақ ол кезде кеш енді. Шынында ғой, мына бәрі ауыл басынан дау қарындас деген рас екен да. Осында келді ғой анау мұхит деген бір жігіт келді. Не десем, әйелім бар ма десем, арақты ма қоям ба дейді, бармаған деп. Әйелім бар ма десем, жоқ деп, онда жақсы болды десем, оны несі бір жақсы болды, оны сайлап тұр екен. Мен әйелсіз жүрген жоқпын, әке мен сен қазір кімді шешем қолынан тамақ ішсең жақсы болды, тек қана шешем қолынан жоқ, бірақ шартым осы дедім да, басқа жерден тамақ ішпе деді. Мақұл ол қолынан келеді деді. Содан басталып кейіннен барып айтады да, мен қалай арақты қоямын деді, өзі көресі қалай болатын деді, есім кетті ғой енді, есім кетіп барып. Соңы айтады, шынындай көрші келді дейді, мен оқ анау бақшаны қазып жатыр едім, ана ішіп көрген екен, құса жаздап зорға тұрмын ана кеткен жерге. Ол деймін осыдан кемегін де тастап арақ темекінің бәрін қойып кетті.
енді айттым, енді сенің ана іздеп, әйелің іздеп келеді дедім. Ой, мүмкін емес, былтыр барғанда енді келмеген 10 жыл болған дейді. Бір күні келіп тұр, мен ана қарауылда отырсам, өзісін айтам, сөйтсем әйел мен телефон тауып алып хабарласып отыр деді. Болды енді мен қосыласың да, бірақ сен ана осында алып кел. Оның ішінде жыланы бар дедім ғой, құртады деп. Жоғалып кетті, алты айдан кейін сұрасам айтады, ой, үйленіп алған тұрып алды. Ана іздетеді ғой. Өйткенде сондай ғой, талғатты да сөйдеді деп мен айттым ғой, ана әйел іздейді, әйел деп тұр дегенмен, оның бәрі шіркін менің айтқаным былай. Әйел кетті талғатты тағы. Кеткенде ол ана сөйтіп, ол бері сонан беріп тұр деп. Сосын енді ол жалғанып тұр ғой, алып та енді оны істеп, бір соған шыдадым, әйтпесе менде ана еріктің қамшы үзді ма, болды басынан бастайсың, болмаса кет дейтін тұғым да. Ал ол не істеді, бұл ана жеті қамшыны бір ай алған шығар. Сосын не болды оны кіргізіп алды. Сосын неге қоймады деп менің көзім айтты, қаяқтан қояды ол деген үрізін алып келу керек, оны бағу керек, күтетін адам жоқ. Сосын қасында ана қыстау бойы жүрді деген екеуі. Ана сонан жалғанады ғой, сол кезде жабысқылар қалды, мен түсіндім. Ана қамысады ғой қуатымнан. Екеуі жүні бір ғой. Иә, жүні бір ғой соны. Ана қалыпты сосын қыстау бойына ана кіріп алды. Ол қыстау бойының ақылы биіктеу ғой, одан гөрі басқарады, ол басқарылмайды. Ақырында сол кетті, шығып кетті. Оның кілті сонда тұрды. Ал қазір енді ондай деп жасауға болады, біз енді арнау бір соған үй салып бөлек соған бағатын болса, осы мынау өзінің қол тазарған әйелдер соған тамақ істеп беретін болса, кез келген ауыр жазуға болады да. Бірақ ана қамап қою керек те, шығармау керек. Мінекей жазылдың, осыдан кейін өзің біл деді. Ондай болса олар тез жазылып кетеді. Сіздің кемпіріңіз сияқты сондай туып осындай ауруханаша жасап қойған болар еді да, осы мында қыздарға тамақ беріп жүрді. Ол кезде басқаша болатын еді, деймін саған айттым. Мен жындаған баяғыда ондай адамдар жынданған жынды дейді, қояншық дейді. Сонда ол жақта әпіресте шамалы, әпіресте самайды ғой. Сол жақта әпірес жұрсаймыз деп Қарағандыда ұраштар солай деді. Одан да әкесі бар еді, жаңа жынданғанын жігітті. Шал, бұл жоқ, мен әпірестер білмейді, баласын ауылға алып келіп, бордай болды деген болды ғой, мына Нұрағанда. Сол бір ай оқытты. Сол үйінде апарып тастады баланы. Жігіт. Сол бір айдан кейін қатынын жарытып шықты жаңағы. Мұғалімен сол мұғалім, өзімді үшін мұғалім болып істеді, директорым үш күні болды. Сол 80-ден асып қайтты осы алдыңғы жылы айтты. Енді ол мына ана жазып кетті. Мына жындардың өз уақытынан оқуға болатын ол кезінде, мынан болған кезінде бір қанпен ұрғанда да ана шығып кетеді. Қазір жын дегеннің өзі біз өз адам ғой. Мына жын білім, қазір білім көбейген сайын мына жындардың да білім көбейіп жатыр, ол кете береді, кете береді. Енді қазір осы өзі замандағы екі жынды болғанда жын өтіне өтіп бара ғой. Сол жындар ертең біздің балдарымызға 50 жылдан бойын ба 30 жылдан кейін кіре бастайды. Олар деген бәленің бәрін біледі ғой кәдімгі. Осы жын деген сол ғой. Жан, адам жанды өсірмеген кезде жынға айналады болды. Қараға, қара көбейіп кетсе. Бұрынғы жындарда ол басқаша болған. Олар кірген кезде ол оңай шығады. Олар ана зинамен, басқамен, сондаймен байланысты. Мен енді зерттедім ғой, осының бәрін жын деген қалай болады, ол қалай шығады деген сияқты осының нәрселерін бәрімен көп нәрсені зерттім. Бір павлодардан бір жаңа қызды естідім, шешесі 60 жасында қайтыс болып кетті. Ана 6-шы класстан бастап ана қыз ауырған екен, соны жетелеп жүріп, енді ана қызды ауруханадан шығарып тастады, оның жатыры іріп жатыр деп. Бұл адам болмайды деп. Мен тез алдырыңдар дедім соны, туысқандарын, алматы туысқандарын. Соны алдырып, соны бір ай ана жатырын емдедім. Ана көтерілген енді есі жоқ қыз ғой енді. Соны бір ай жатырын тазартты, жақсы қан тоқтады, әйтеуір аруақтан сұқырған. Сонан енді үш ай ма төрт ай сізден әкесі келіп, әкесін қайтарып жібердім. Үш ай төрт ай сол қамыстан өтті, осы қоңыраудан өткізді. Ана қыз енді жақсарып тазарды. Керемет төрі де болды. Бірақ енді олар істен шыққан көрпенің өзі сіңіп кетеді екен да. Ана көрпені тастамаса ана сіңіп кеткен шықпайды ананың иісі. Бір май сияқты ең соңында иістер шыға болса, сүйектен шығады. Иіспен байланысты ғой. Ана сасық иіс деген мүмкін емес, қайта қайта киім ауыстырып отыр. Сөйтіп жүріп ана қыз келді де, енді әкесі келсе айтады дейді, 6-шы класстағы балдар сұрайды дейді. Пәленше қайда, түгенше қайда, ана күйік көрген күйнесін айтады дейді. Әкесі жылайды деп, не өсін, мұн қызым не болып қаламын дейді да мынау. Ол балдардың бәрі аяғы үйленіп кеткен, үйленіп алған соған сұрап жүреді да. Мен сол кезде түсіндім, сөйтсем ана 6-шы класста ауырды, ананың бәрі шыққан шықты ғой иіспен ақпараттың бәрі. Ана сол кезде 6-шы класста қыз бала ғой, 28-де қыз,
6-шы класта қыз бала оқыды да. Ал ақыл да есте. Сосын сөйлесе, енді қазір қайсы бір институтта сабақ берген, Нұрсұл деген бір Қызылордадан келді, мұғалім. Сосын Қарағандыда бір та психологтың деп бір осы ата жолында ашылған тұрып, үлкен бір кемпір сол келді. Сол екеу келе қалмасы ма, арақ жетелеп қойдың ғой. Мен айттым, мен сендер не істейсіңдер, оқыңдар мына қызды. Сосын айттым, кітабын әкеп бердім деп. Мектептің бәрі кітаптарын жинап әкеп бердім. Соған бір ай ананды оқытты екеуі, кезек-кезек. Өлең айттым, кірмей ішімді кіргізбей қойдым, қалды. Соған біреу өлең айтқызады, алам не қылды, мектепті алам. Сөйте-сөйте қаласа, ана қыз есін жинап кәдімгі. Есін жинап кәдімгі, жұртқа ақыл айта бастады. Әкесі келді, қуанды, сосын айттым, енді ана бұның інілері арақшы деген ғой енді. Арақшы, бұл арақшы деген жерде отыруға болмайды, бұған не болмайды, сен бөлек пәтер алып, бұны бөлек бағасың, сосын бізге алып келесің, біз бұны дайындаймыз, ақыл болар ма, ана сосын ана қасиетті қарын, сол кеткеннен мол кетті, қайтып әкелген жоқ. Міне осындай жағдайлар көп болды. Әр адамның сонда мысалы қанша жыл, 11 жыл алса, 11 жыл жолын айтамын, мына бейілден баста, бейіл мінез қандай болды? Мына ұрлыққа құқым бар ма, әртүрлі бауыз айтпаным, былтырғы жылдан сол 11 жылда кейін қараны есептесеміз қағазға жазып. Соны ана есіне түсіртемін, ана қасында шешесі болсын әкелді. Сонда 11 жылды 11 жыл жазып шығады, соңынан кейін соған кейін қарай шығады. Бұл қарап отырамыз, ана мінез көзіңізде, мынау 9-шы жылғы мінез, қалық дедім. Сонда Абай атамыздың 3-4 жылғы әдетін өмір бойы жиындетін дегенін, ана 3-4 жылғы әдетін сен жиналып келіп соңынан қалмайды ма? Сол ана келіп отырады. Мінекей. Осыдан мынау 8-ші жылғы мен, сосын арасында келеді мынау өзіне қол салғысы келетін, пышақ ұстаған, біреуге сондай жол, соңынан келіп отырамын, мына жылды Абай болыңдар деп. Сол жылды ана келген кезде енді күзетеміз оны. Әйтпесе ана қалыпты ол қайталайды. Мынау біз сол жылда мектеп қой. Мысалы мен қазір шет жағасын айтып отырмын, ертең осы мына жігіттерді қоса үйрету керек. Бұл тұрған тек қазақта қалар нәрсе. Ананы шығару, оны сосын енді оны әр ненің сөйлейтін уақыты болады. Таңда, таң атпай тұрып, сол шамалы бір жарты сағат 45 минут қалған кезде су көзде ана келе бастайды. Су көзде келе бастаған кезде қан отырып, өзі оянып отырады әлбе. Сосын анау мен сен жындымен жынды боласың. Ал сен арақ ішсең, о, мен де ішкенім орақты, анау о, мен де өйткенім деп, сол ана өзіне дос болып алған кезде, ана үш жынды сөйлеп айтты, ішінің бәрін айтып, күнәсін айта бастайды. Мен өйткенім, ананы бүйткенім, ана наркотикті пәленден алғанмын деп, бәрін қазір ішіне ақтарып, кейіннен сосын ана өзі есі кірген кезде сені қашады, ананы бекер айттым ау деп, ұялып келер өзі. Ана жынды сөйлету дегенде, кешкілік енді ғой, кешкілік бауыз көп пе деп, кешкілік ана күн батар кезде сөйлейді, ол кезде ана таңда сөйлеткен ғой. Мен не істейін деп, мен таң атты аңдып тұрып аламын да барамын да, ана сөйлетемін сосын. Сөйлеткен кезде ана шықса, ол күнә бағас, ол өзі тез жазатқанды. Ана айтпай тығып қалса, ол жазылмайды. Бұл жылдың қазіргі бақсылық бұрынғымен ол бөліп. Бұрынғы ол кәдімгі бұрысаң шығып кететін, оны қазір өзіңді алдайтын. Сені алдап тұрады да кәдімгі не мінезіңді тауып тұрады. Сенің мінезіңді айтып тұрады, қандай сенің бір неге ашуланатыныңды біледі және. Қандай бұғауыз ашуланатыныңды тауып алады да. Аң болып көріп келді ғой. Қазір отырады да күледі, не күледі десең, қазір бір адам келеді дейді, ол сол нарындай айтады дейді да. Сосын жаңа айтты күліп отырады, шынында ана адам келіп, ана айтқан кезде өзіңді көресің жа, анамен бірге. Бәріңізге де. Ел қалған сосын қатын қырандар жәймен оқыла береді. Шай келсе енді шай ішіп алыңыздар. Осы Димас қой енді. Біреу қызын тұрғызатып беріп жібереді ғой. Сонда шешесі айтты дейді, әй кетер қыз кетті ғой енді мәмірге отырып шай ішейік дейді. Ол да дұрысын. Қызы есімде жоқ қызы. Тұрғызға шығарып жетті ғой, кетті ғой. Алып кетті. Қыздан ол күйеуге кеткенше асу керек қой болды. Мен өзімде сондай болды, ай тезірек осы орын тапса екен деп. Солай әйтеуір ниетімді қабылдады дұрыс болды. Қыз мұраты кету, жол мұраты жету, тау мұраты біту, талдау мұраты құл деді ғой. Маған айтады. Енді ана қыз білсе де істейді, сосын ол кешкі бір күні барсам айтады да,
мана осындай жұмысы мынандай дейді құдай құдай сосын айттым мына айттым мен сендерге не сонда білтсәстесін деп соны академия бітірсін деп жіберген жоқпын ғой сендерге осы үйдің құлы болсын деп бала туып сендерге сондықтан мұндай әңгімелерін айтпа дедім шығарбаңдар дедім ана бақсын осы жерден сөйтем соғаннан кейін ауыз құм құйды айтпайтын болды өздерің ойнап жатқан шығарбаңдар асыраңдар күндерін көре алмайсыңдар ма дедім сол қызға қарамасыңдар ма айлан деп біреуің профессор біреуің шығарбаңдар деп содан кейін тынышталды қызым кетіп бара жатқанда айттым болды енді маған есік жабық дедім күйеу балам келсең күйеу балаң болмаса келме дедім егер сен ажырас деп есіп жатсаң бұл мені ұмыт дедім әкең жоқ дедім бұл сенің үйің емес дедім сол қайта сол дұрыс болды араларым дұрыстан маған ұрысып бір не болса ой бәрібір папаң кіргізбейді сенің жоқ қой деп айтады деп күледі сол қайта жарасып жақсы ғой а бізде сен ой ішке сыйған бала сыртқа сияды әкел деп көрдік қой талай келіндердің қызығын ал шай құйыңдар шай ішін а мына шелпектен ауыз тигіңіздер гүлбайымыз енді бұл жердегі бәрі сендер үшін таза бұлардың бәрі қамшынан өтіп тек мен ғана тек кейде айнұрдың өзін шамалы беріп қаламын арасында кеше гүлмира бір не алып келген екен дәмін алыпты қорқа қорқа айтып қайдам деп бұған берді ғой ғана қасиет асыда көрсетті маған да енді гүлмира маған бір не дайындап беріп жатыр екен ол деген қуат қой мына ол қандай мына өзінің ішінде уды жегінген гүлмирада у көп соны жеңін деп бірақ қайтадан өзін қосып алды ғой екі кезде ана іштегі ана уға да байланысты ғой ана уды қалай жеңсе соншалық шипа шығады а мына гүлпәріздің ішінде де сондай у бар әбден сосын содан ана сенің күйеуің мәңгүттеніп жүрген кейін бұның бәрі ғылымда дәлелдеген кезде сол кезде бірақ ол кезде әйтеуір енді аман есен өтіп кетті әйтпесе қазір мына еркектердің мәңгүттенуі мына белсіздік бәрі өткен сол тамақтан әйелден келіп жатыр ғой байқамай отырып бір осындай неде айтып қалдым да осы ана әйелден болады бір ішіп кеткен қайтамын білмеймін дейді мен ішіп кете беремін әйелмен келді да ол дастарханның басында отырып мен байқамай айтып қалғанмын ғой ондай бәрі әйелден болады деп дәлелдеп соны сөйтсем жаңағы кейін бір екі күн жол болды келіпті көз көп еді не десем үйге барғаннан патырлап күйім салды дейді мен арақ ішіптін сен екен деп содан кейін қорқатын ғой абайлап сөйлейтін ғой ондайлар да бар екен ал бет аузынан көремін деп сен мен екен сен екен ғой мен бәсе деп неге ішіп кетемін десем деп мен олай деп айтсам үйге барғанда айтамын да сізді сені де мені де ұмытып тұрған жоқ деп айтып иә сөйтіп білсең ол не жындылар бар ғой қарамайды шынымен сен солай екен ғой деп енді оның арасын мен кейін түсіндім ғой жасым келген кезде мынау екен ғой дедім бірақ ол кезде кеш енді шынында ғой мына бәрі ауыл басынан дау қарындас деген рас екен да осында келді ғой анау мұхит деген бір жігіт келді не десем әйелің бар ма десем арақты ма қоямын ба дедім бармаған жер әйелің бар ма десем жоқ о онда жақсы болды десем ол несі бір жақсы болды ол сайлап тұр екен мен әйелсіз жүрген жоқпын әке енді сен қазір кім шешең қолынан тамақ ішсең жақсы болды тек қана шешең қолынан жа бірақ шартым осы дедім да басқа жерден тамақ ішпе дедім мақұл ол қолымнан келеді деді содан басталып кейіннен барып айтады да мен қалай арақты қоямын деді өзі көресің қалай болатынын деді иісім кетті ғой енді иісім кетіп жатыр соңы деді шынында дейді көрші келді дейді мен анау бақшаны қазып жатыр едім ана ішіп көрген екен құса жаздап зорға тұрмын ана кеткен жерде ол енді осыдан темекіні де тастап арақ темекіні бәрі қойып қойды енді айттым енді сенің ана іздеп әйелің іздеп келеді дедім ой мүмкін емес былтыр барғанда айтты енді келме деген 10 жыл болған дейді бір күні келіп тұр мен ана қарауылда отырсам сөйтсем әйелім мені телефон тауып алып хабарласып отыр деді болды енді мен қосыласыңдар бірақ сен ана осында алып кел оның ішінде жыланы бар дедім ғой құртады деп жоғалып кетті 6 айдан кейін сұрасам айтады ой үйленіп алғанмын қазір тұрып жатыр ана іздетеді ғой өйткенде сондай ғой ана талғатты да сөйдеді деп мен айттым ғой ана әйел іздейді әйел деп тұр дегенмен оның бәрі ешкім менің айтқаным былай әйел кетті талғатты тағы кеткенде ол ана сөйтіп ұл бері сонан беріп тұр деп сосын енді ол жалғанып тұр ғой алып та енді оны істеді бір соған шыдадым әйтпесе менде ана еріктің қамшысын үзді ма болды басынан бастайсың болмаса кет дейтін тұғын да ал ол несі бұл ана 7 қамшыны бір ай алған шығар сосын не болды оны кіргізіп алып сосын неге қоймады деп менен күн сұрайды да қай жақтан қояды ол деген үрісімді алып келу керек оны бағу керек күтетін адам жоқ сосын қасында ана қыстау бойы жүрді екеуі ана содан жалғанады ғой сол кезде жақсы қыла қалды мен түсіндім
Ана қамса да оқыта алмаса. Екеуі жүре бер ғой. Е, жүре бер ғой соны. Ана қалыпты сосын құстап ойда, ана кіріп алды. Ол құстап алып оны ақыл алып кеткен ғой, одан көрі басқарады. Ол басқара алмайды. Ақырында сол кетті, шығып кетті. Оның кілті сонда тұрды. Ал қазір енді ондай деп жасауға болады. Біз енді арнау бір солат үй салып, бөлек соған бағатын болса, осы мынау өзінің қолы тазарған әйелдер соған тамақ істеп беретін болса, кез келген ауыл жазуға болады да. Бірақ ана қамақ қою керек те, шығармау керек. Мінекей жазылдың, осыдан кейін өзің біл деді. Ондай болса болады, тез жазылып кетеді. Сіздің кемпіріңіз сияқты сондай түріп, осындай ауырған жасап қойып алады да, осы мынадай қыздарға тамақ бергіз. Ол кезде басқаша болады да, деймін саған. Айттым, айттым. Мен жынданған, баяғыда ондай адамдар жынданған жынды дейді, қояншық дейді. Сонда ол жақта пресе шабады, пресе шабайды ғой. Сол жақта апреш жасаймыз деп Қарағандыда врачтар соны солай деді. Одан әкесі бар еді, жаңа жынданғаннан жігітті. Шал. Бұл жоқ, мен апрештерге білмеймін, баласын ауылға алып келіп, бордай болды деген болды ғой мынау. Бұрағанда. Сол бір ай оқытты. Сол үйінде апарып тастап баланы. Жігіт. Сол бір айдан кейін қатыны жазып шықты жаңағы. Мұғаліммен сол мұғалім, өнергенші мұғалім істеді, директорым школы болды. Сол 80-ден асып қайтты ол кісі. Осы адам үйге қайтты. Енді ол мына мына жындардың өз уақытына оқуға болатын ол кезінде, мынан болған кезінде, бір қанпен ұрғанда да ана шығып кетеді. Қазір жын дегеннің өзі біз өз адам ғой. Мына жын білім, қазір білім көбейген сайын, мына жындардың да білім көбейіп жатыр, ол кете береді, кете береді. Енді қазіргі осы өз замандағы екі жынды болғанда, жын өтіне өтіп барады ғой. Сол жындар ертең біздің балдарымызға 50 жылдан бойын ба, 30 жылдан кейін кіре бастайды. Олар деген бәленің бәрін біледі ол кәдімгі. Осыған жын деген сол ғой. Жан, адам жанды өсірмеген кезде жынға айналады болды. Қараға, қара көбейіп кетсе. Бұрынғы жындарда ол басқаша болған. Олар кірген кезде ол оңай шығады. Олар ана зинамен, басқамен, сондаймен байланысты. Мен енді зерттедім ғой. Осының бәрін жын деген қалай болады, ол қалай шығады деген сияқты осының нәрселерін бәрімен көп нәрсені зерттім. Бір павлодардан бір жаңа қызды естідім. Шешесі 60 жасында қайтыс болып кетті. Ана 6-шы класстан бастап ана қыз ауырған екен, соны жетелеп жүріп, енді ана қызды ауруханадан шығарып тастады, оның жатыр ірі батыр деп. Бұл адам болмайды деп. Мен тез алдырыңдар дедім соны, туысқандарды, алла туысқандарды. Соны алдырып, соны бір ай ана жатырын емдеді. Ана көтерілген енді есі жоқ қыз ғой енді. Соны бір ай жатырын тазартты, жақсы қан тоқтады, әйтеуір аруақтан сұқырған. Сонан енді үш ай ма төрт ай сізден әкесі келіп, әкесін қайтарып жібердім. Үш ай төрт ай сол қамыстан өтті, мынау осы қоңыраудан өткіздік. Ана қыз енді жақсарып тазарды. Керемет төріде болды. Үсті бірақ енді олардың істен шыққан көрпені өзі сіңіп кетеді екен да. Ана көрпені тастамаса ана сіңіп кеткен шықпайды ананың иісі. Бір май сияқты ең соңында иістер шыға бастады, сүйектен шығады. Иіспен байланысты ғой. Ана сасық иіс деген мүмкін емес, қайта қайта киім ауыстырып алады. Сөйтіп жүріп ана қыз келді де, енді әкесі келсе айтады дейді, 6-шы класта балдар сұрайды дейді. Пәленше қайда, түгенше қайда, ана күйеқ көрген күйнесін айтады дейді. Әкесі жылайды дейді. Не өсі? Мұн қызым не болып қалған дейді да. Ол балдардың бәрі қайырды, үйленіп кеткен, үйленіп алған солар сұрап жүр дейді да. Мен сол кезде түсіндім, сөйтсем ана 6-шы класта ауылда ананың бәрі шықты ғой есімен ақпараттың бәрі. Ана сол 6-шы класта қыз бала болып, 28-де қыз 6-шы класта қыз бала болып қойды да. Ал ақыл да естіледі. Сосын сол кезде енді қазір қайсы болып бір институтта сабақ берген, Нұрсұлу деген бір Қызылордадан келді, мұғалім. Сосын Қарағандыда бір тағы психологтың деп бір осы ата жолында ашылған тұрып үлкен бір кемпір бар, сол келді. Сол екеуі келе қалмасы бар ғой, арақ жетелеп қойдым ғой. Мен айттым, енді сендер не істейсіңдер, мына оқыңдар мына қызды. Сосын айттым, маған кітабын әкеліп беріңдер деді. Мектептің бәрі кітаптарын жинап әкеліп бердім. Соған бір ай ананы оқытты екеуі кезек-кезек. Өлең айттым, кірме ешкімді кіргізбей қойдым, қалды. Соған біреу өлең айтқызады, алам не қылды, мектепті алам. Сөйте-сөйте қаласа, ана қыз есін жинап кәдімгі. Есін жинап кәдімгі, жұртқа ақыл айта бастады. Әкесі келеді, қуанды, сосын айттым, енді ана бұның інілері арақшы деген ғой енді. Арақшы, бұл арақшы деген жерде отыруға болмайды, бұған деп болмайды, сен бөлек пәтер алып, бұны бөлек бағасың, сосын бізге алып келесің, біз бұны дайындаймыз, ақыл болар ма, ана сосын ана қасиетке қарын. Сол кеткеннен мол кетті, қайтып әкелген жоқ. Міне осындай жағдайлар көп болды. Әр адамның
Сонда мысалы қанша жыл болды? 11 жыл алса, 11 жылын айтам. Мына бейілден бастады. Бейіл мінез қандай болды? Мына ұрлыққа құмар ма, әртүрлі бауыз айтманым. Былтырғы жылдан сол 11 жылда кейін қараны есептесеміз қағазға жазып. Соны ана есіне түсірсем, ана қасында шешесі болсын деген. Сонда 11 жылды 11 жыл жазып шығады. Сонан кейін соны кейін қарай шығады. Бұл қарап отырамыз, ана мінез көзіңізде, мынау 9-шы жылғы мінез, қалық дегенім. Сонда Абай атамыздың 3-4 жылғы әдетін өмір бойы жиындетін дегенін, ана 3-4 жылғы әдетін сен жиналып келіп соңына қалмайды ма? Сол ана келіп отырады. Мінеке. Осыдан мынау 8-ші жылғы мен, сосын арасында келеді мынау өзіне қол салғысы келетін, пышақ ұстаған, біреуге сондай жол, сонан келіп отырамын. Мына жылды Абай болыңдар деп. Сол жылды ана келген кезде енді күсетеміз оны. Әйтпесе ана қалыпта ол қайталайды. Ал біз солында бұл мектеп қой. Мысалы мен қазір шет жағасын айтып отырмын. Ертең қос мына жігіттерді қосаң үйрету керек. Бұл тұрған тек қазақта қалған нәрсе. Ананы шығару, оны сосын енді оны әр ненің сөйлейтін уақыты болады. Таңда, таң атпай тұрып, сол шамалы жарты сағат 45 минут қалған кезде су көзі ана келе бастайды. Су көзі келе бастаған кезде қан отырып, өзі оянып отырады әңгіме. Сосын ана мен сен жындымен жынды боласың. Ал сен арақ ішсе, о, менде ішкен орақты, ана, о, менде өйткен деп, сол ана өзіне дос болған кезде, ана ішін сөйлеп айтты, ішін бәрін айтып, күнәсін айта бастайды. Мен өйткенім, ананы бүйткенім, ана наркотикті пәленден алғанмын деп. Бәрін қазір ішіне ақтарып, кейіннен сосын, ана өзі есі кірген кезде сені қашады, ана бекер айттым ау деп, ұялып келіп өзі. Ана жын сөйлету дегенде, кешкілік, енді ғой, кешкілік бауыз көйіп пе деп, кешкілік ана күн батар кезде сөйлейді, өзі ана таңда сөйлеткен ғой. Мен не істейтін деп, мен таң атты аңдып тұрып аламын да барамын да ана сөйлетемін сосын. Сөйлеткен кезде ана шығады. Ана шықса, ол күнә болады. Ол өзі тез жазады таңды. Ана айтпай тығып қалса, ол жазылмайды. Бұл жылғы қазіргі бақсылық бұрынғымен ол бөлек. Бұрынғы ол кәдімгі бұрысаң шығып кететін, оны қазір өзіңді алдайтын. Сені алдап тұрады да кәдімгі не мінезің тауып тұрады. Сенің мінезіңді алып тұрады, қандай сенің бір неге ашуланатыныңды біледі сені. Қандай бұғауызға ашуланатыныңды тауып алады да. Е, ана аңыз көріп келді ғой. Оқымыз керек қой. Е, қазір отырады да күледі. Не күледің десең, қазір бір адам келеді дейді. Ол сол мынандай айтады дейді да. Сосын жаңа айтты күліп отырады. Шынында ана адам келіп ана айтқан кезде өзің де көресің жаңа адам. Адаммен бірге. Бала ажырап.